Барлық ұлт пен ұлысты бір шаңырақ астына топтастыратын мереке бүгінде мейірімділіктің, бірлік пен достықтың жарқын символына айналды. Алғыс айту күні аймақта ерекше тойлануда. Алғыс айту күніне арналған шаралар легі Қазақстан халқы ассамблеясында телекөпір форматында бастау алды. Өңірдегі этнобірлестіктердің өкілдері іс шараға онлайн қосылды. Шара барысында ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі қатысушыларды мерекемен құттықтады. Осыдан 34 жыл бұрын елімізде алғаш рет ұлттық мәдени орталықтар ашылды. Содан бері түрлі ұлттар мен ұлыстардың өкілдері мемлекеттің экономикасы мен мәдениетін дамытуға үлес қосып келеді. Бүгінгі мерекеде осындай мүмкіндік беріп отырған қазақ халқына алғыс айтамыз. Саяси қуғын сүргін, одан қалды сұрапыл соғысшылдары Батыс Қазақстан облысына мыңдаған адам жер аударылды. Тоталитарлық жүйеде жапа шеккен мыңдаған аш-жалаңаш, барар жер басар тауы жоқ жұртты қазақ халқы бауырына басты. Төрін беріп, нанымен бөлісті. Қазірдің өзінде өңірде жүздеген ұлт пен этнос өкілдері тұрады. Олардың басым көпшілігі сол қысылтаяң заманда қазақ даласына күштеп көшірілген жандардың ұрпағы. 1944 жылы 23 ақпанда болған оқиға Вайнах пен қазақ халқын бір Сол кезеңде вайнахтарды құшақ жая қарсы алып, қолдау білдірген ұлтқа алғысымыз шексіз. Қазақтардың біздің ата-бабамызға көрсеткен қамқорлығын біздер ешқашан ұмытпаймыз. Тәуелсіз мемлекеттің дамуына үлесімізді қосуға дайынбыз. Сондай-ақ, 1 наурыз Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күні. Бұл бірегей институт еліміздегі барлық этнос өкілдерін ортақ мақсатқа ұйыстыра отырып, республикадағы тұрақтылықты сақтау мен ел дамуының мақсатына айтулы үлес қосып келеді. Шара этномәдени бірлестік өкілдерінің қатысуымен өткен мерекелік концертпен жалғасты. Ассамблеяда бізде концерттер этнокультурный объединение деді ғой. 17 ұлтынан концерт береді. Балалар болсын, үлкен кісілер болсын. Өлен айтады, билейді. Бәрі айтады, бір-бірін құттықтайды. Құтты болсын. Бүгінгі мейрамымыз құтты болсын. Бәріне халқыма алғыс айтамын. Мерекелік шара барысында өңірдің қоғамдық саяси өміріне үлес қосқан жандар алғыс төсбелгісімен және Қазақстан халқы ассамблеясының алғыс хаттарымен марапатталды. Ажар Гүләлиева, Рүстем Ишанов, Таңшолпан Амырханова, Ақжайық телеарнасы.